достар каналыма қош келдіңіздер бүгін сіздерге ерекше дәмді құймақтың рецептін ұсынамын видеоны соңына дейін көріңіздер өзім білетін бір екі кеңестермен де бөлісетін боламын қамырды дайындаудың алғашқы қадамы жұмыртқа қантпен және шымшым шым, -шым тұзбен шанышқымен араластырыңыз сізде блендер болса да алдымен жұмыртқаны шанышқымен араластырған дұрыс бұл тағамда әрқашан сапалы ингредиенттер таңдаңыздар жұмыртқа мен сүттің балғын екендігіне көз жеткізіңіз және майлы емес сүтті таңдағаныңыз жөн үстіне сүт құямыз менде қарақұмық сүті яғни гречневый молоко ол міндетті емес сиырдың сүтін қолдануға да болады біртіндеп ұн қосамыз сонда түйіршіктер болмайды кез келген жағдайда қамырға бірден көп ұнды қосуға кеңес етпеймін барлығын араластырғаннан кейін үстіне қайнап тұрған ыстық суды құйыңыз тағы да бір рет араластырыңыз екі ас қасық зәйтүн майын қосыңыз және тағы да араластырыңыз кез келген өмірлік жағдайда да күте білу өте маңызды бұл құймаққа да байланысты ең дәмді қамыр тоңазытқышта тамақ пісіре алдында кем дегенде бір екі сағатта тұрған қамыр болып саналады тексеріп көріңіз көз жеткізесіз табаны ең біріншіден кішкене ғана майлап аламыз Ә, алғашқы құймақ әрқашанда домала қалың болады бұл ештеңе етпейді ең жақсы көрсеткіш ол қамырда консистенцияда және қуырылғанына байланысты бірінші құймақ жұқа болмады деп ашулануға асықпаңыз және аспаздық талантыңыздан бас майы аз яғни құймақтардың дәмді ету үшін оларды майлау қажет емес қашан тоқтату керектігін білсеңіз болғаны майлы тағамдар бәріне де бірдей зиянды екенін білеміз және ол құймақтардың дәмін бұзады оны ескерген жөн сіздің сүйікті тамағыңыздың керемет ету үшін осы қарапайым кеңестерді қолдансаңыз болды міне осылайша біздің құймақтарымыз дайын болды сіздерге рецептім ұнады деген сенімдемін барлығы түсінікті болды деген сенімдемін егер түсініксіз болған жерлері болса комментарияға жазыңыздар міндетті түрде жауап беретін боламын маған сеніп менің каналыма жазылғандарыңыз үшін рахмет